Баршаңызға сәлем. Бүгін мен осындай сырники жасайтын боламын. Манный крупамен өте дәмді шығады. Сізге кеңес беремін жасап көруге. Ең алдымен бізге бір жұмыртқа және қант. Қант мен өзім тәттіні жақсы көретін болғаннан кейін 3 ас қасықтай қостым. Қант пен жұмыртқаны әдемілеп әбден араластырып аламыз, қант ерігенше. Содан кейін творог саламыз. Творог міндетті түрде сухой болу керек, құрғақ болу керек. Сонда сіздерде сырники әдемі шығады. Мен 500 грамм творог салдым және манный крупаны 3 ас қасықтай қолдандым. Егер де сәл влажный болып тұрса, тағы да 2 ас қасық, 1 ас қасық салсаңыздар болады. Бәрін жақсылап араластырып аламыз. Содан кейін блендермен езгендеріңіз дұрыс. Сол кезде сырники әдемі болып шығады, дәмі прям бәрі езіліп, сондай күшті болып шығады арасы. Сондықтан міндетті түрде блендермен езгендеріңіз дұрыс негізі. Жақсылап араластырып езіп аламыз блендермен. Сіздерде прям ондай қою қаймақ сияқты болып тұру керек творогымыз. Бәрін араластырған кезде сәл сулы болса, жаңағы айтқандай манный крупа қолдансаңыздар болады, тағы да салсаңыздар болады. Бәрін жақсылап араластырып аламыз. Осылай көрдіңіздер ме, қою болып тұр, прям қалай қойсаң солай тұрады. Осындай болып шығу керек сіздерде де. Осының бәрін алып домалақтап аламыз, құрт жасағандай. Осындай манный крупаға аунатып аламыз домалақтағаннан кейін. Мен алдымен бәрін бірінші домалақтап алдым. Өлшемін, көлемін жаңағы сырникидің өздеріңізге қалай ыңғайлы, солай үлкен, кішкентай қылып жасасаңыздар болады. Мен осындай формада жасадым. Жұп-жұқа қылғаннан гөрі осындай форма жасаған дұрыс деп ойлаймын. Осындай домалақтап алып бәрін. Содан кейін манный крупаға аунатып, осындай шайба жасайтын боламыз. Мен пышақ қолдандым, стаканмен жасасаңыздар да болады. Тағы да басқа заттармен домалақтасаңыздар болады. Мен өзіме осылай удобно, ыңғайлы, сондықтан осылай пышақпен домалақтап шықтым. Осылай домалақтап бәрін жасап аламыз. Мен енді сіздерге көрсету үшін кішкене екшеуін осылай асықпай көрсеттім. Осылай манный крупаны сеуіп бәрін домалақтап аламыз. Негізі оңай жасалады, жасап көрсеңіздер, өкінбейсіздер, көп нәрсе кетпейді. Бәрі оңай, әрі тез. Таңғы асқа өте пайдалы тағам болып табылады. Бұны тоңазытқышқа салып осылай дайындап, тоңазытқышқа салып қойсаңыздар да болады. Өте ыңғайлы, таңғы асқа пісіре саласыздар алып. Ал енді пісіреміз. Ол үшін сковородкамызды қыздырып, 3-4 ас қасық май құямыз. Жартысын бөлек ыдысқа құйып алдым, ол жақ түспей қалыпты. Сырникиді салып, бетін жабамыз. Орташадан төмен отта пісіреміз. 1-2 минутта шамасында піседі. Осылай қызартып пісіріп аламыз. Тарелкамыздың үстіне негізі салфетка қойған дұрыс. Майын кішкене сорып алады. Менде салфетка бітіп қалыпты, сондықтан мен жай сала салдым. Екіншісіне менде майы аз болғандықтан мен жаңағы құйып алған майымыздан құйдым. Екіншісін бәрін салып, сырникиді жаңағыдай қызартып пісіріп аламыз. 1-2 минутта бетін жауып, бәрін осылай қызартып пісіріп аламыз. Дастарханымызға қалаған начинкамен ұсынсаңыз болады. Мен малина вареньесімен ұсындым. Мед, сгущенка, джеммен ұсынсаңыздар болады. Сіздермен болған қымбат ас болсын.